Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Әдетте бірнеше тілді меңгеру жаңаша ойлауға, сана көкжиегін кеңейтуге, қосымша қабілеттерді арттыруға мүмкіндік береді. Ол адамды жаңашылдыққа, объективті ойлауға жетелейді. Дала данышпаны Абай орыс қазақ тілдерімен қатар парсы, араб тілдерін меңгеру арқылы сол тілдерде жазылған ғылыми еңбектерді сараптап, талдауға қол жеткізген. Ақын орыс тілін орта жастан асқан кезінде меңгереді. Соған қарамастан, ол әлем классиктерінің шығармаларын асқан шеберлікпен қазақ тіліне аударған. Бірнеше тілді меңгеру бүгінгі қоғамның басты құндылығы болып табылады. Біздің жастарымыз тілдерді меңгеру еркіндіктің, бостандықтың, бүкіл әлеммен қарым-қатынас жасаудың кепілі деп бағалайды. Ол рас, ендеше экранға назар аударайық. Бір тіл білсең, бір адамсың, екі тіл білсең, екі адамсың. Көп тілді меңгерген жанның білімі мен дүние танымы да кеңейе түсетіні рас. Ал бүгінгі жаһандану дәуірінде көп тілді меңгеру бәріне маңызды. Бұл уақыт талабы. Қазіргіні қазақ, орыс, ағылшын, неміс тілім, яғни орташа десек болады. Және де университетте оқып жүргенде мен деген, яғни сурдо тіл деді ғой, мұқалардың тілін үйрену бастағанмын. Тіл енді оңай берілді деп айта алмаймын, бірақ қатты қиында болған жоқ. Яғни мен күніне екі сағаттан мектепте, яғни ағылшын тілін, үйде ағылшын тілін барын оқып, көбінесе яғни мұғалімнің еңбегі деймін. Себебі менің мұғалім өте жақсы адам болды. Өзі Австралиядан келген, Австралияда оқып келген. Жасы ол кезде 53-те болатын. Еңбек пен ізденістің арқасында Ерген бүгінде білімін шыңдап, шәкірт тәрбиелеумен айналысады. Мен өкінбеймін тіл оқымай, яғни маған көп жолдар ашты. Тіпті өзімде кейде, мысалы, доктор Инда деген Индияның медицинасының клиникасы бар. Сол кезде кейде аудармашы да бола саламын, кейде гид бола саламын, көптеген адамдармен танысасыз. Көптеген, мысалы, кітаптарды сіз деген аудармасын кейде қазақ тілінде болмайды, кейде орыс тілінде болмайды. Соны сіз деген, яғни ешқандай аудармасыз ағылшын тілінде оқи бересіз. Бәсекелі қоғамда көп тілді игеру мәдениеттіліктің белгісі. Ғылым биігіне көтерілудің жолы, парасаттылықтың айғағы. Бүгінгі дарынды кейіпкеріміздің бірі Әсел Жұмаділдаева. Ол тіл үйренуден бұрын математиканы тереңдеп оқуға ұмтылатынын жасырмады. Мен негізінде тілге кішкентайынан келгенім жоқ. Кішкентайынан бізге математиканы үйрендеп айтатын отбасымызда. Математика арқылы жаңағы логикам жақсы болғаннан кейін қазақ түрлі лицейге түстім. Және сол жақта тілге деген қызығушылығым ашылды. Бүгінгі күні мен қазір 6-шы тілін үйреніп жатырмын. Бірінші әрине ол қазақ, орыс, ағылшын, түрік, қытай тілі және қазір корей тілін үйреніп жатырмын. Бірақтан болашақта мен француз тілін үйренгім келеді. Өткен ол Біріккен ұлттар ұйымының ресми тілі болып табылады. Таңат апай, қош келдіңіз. Жаңа ғана мына экраннан біздің кейіпкерімізді көрдіңіз. Бірнеше тілді меңгерген, соның арқасында бүгін үлкен жетістікке жетіп отыр. Не дейсіз? Қалай бағалайсыз? Мен ойлаймын, шет тілін өзің ана тілін бірге шет тілін меңгеру деген үлкен құдіреттілік. Мына бауырымыздың бірнеше тіл меңгергендігінен оның ұтып тұрған жағы өте көп. Ол білімді, талантты. Одан өзіне де, өзің отбасына да, өзінің еліне, жұмыс істеп жүрген жеріне қанша пайдасын дегізеді. Бірнеше тілдерді меңгеру деген ол үлкен құдіреттілік, ол үлкен еңбек. Өте дұрыс айтасыз. Құрметті көрермендер, бүгінгі сұхбатымызға Халықаралық білім беру академиясының академигі, көп тілді меңгеру институтының директоры, филология ғылымдарының докторы, профессор Аяпова Таңат Тәңірбергенқызын студиямызға арнайы шақырып отырмыз. Тағы да қош келдіңіз. Таңат ханым, бірақ дегенмен халық барлық жерде түсіне бермейді. Қазіргі таңда осы үш тұғырлы тілдің қажетіне, мынау ел дайын емес, ел дайын болса мұғалім дайын емес деп жаңағыдай халықтың бойында бір скепсис бар секілді. Не дейсіз? 80-нен астам ел ағылшын тілінде сөйлейді екен. Ана тіл ретінде, біздер шет тіл ретінде сөйлейміз. Бұл тілді меңгерген кезде бұның шет тілін үйретудің методологиясы бар. Онда бастапқы деңгейде бала мектепке барған кезде, мектепке дейінгі кезеңде өзінің ана тілінің, ана мәдениетін, төл мәдениетін меңгеру керек. Ана тілінің сөйлеу әрекетін меңгерген кезде ол бірінші, екінші класс жаңағы сөйлей білу, содан кейін ойлау, сол уақытта біздің балалар құдайға шүкір орыс баласы, қазақ баласы мектепке барғанда сөйлейді, ойлайды да, енді соны оқуды, жазуды үйреніп меңгергеннен кейін шет тілін үйретсе, одан ешқандай бала ұтылмайды.
өкінішке орай, біз қазір бірінші класта, екінші класта ана тілін толық төрт сөйлеу әрекетін меңгермей тұрып, ағылшын тілін беріп қойып жұмыз. Бұл кішкене әдістемелік тұрғыдан да, психологиялық тұрғыдан да, психолингвистика тұрғыдан да кішкене дұрыс емес. Бала өзің төл мәдениетін, өзінің когнитивтік жас деңгейінде, даму деңгейінде меңгеру керек. Содан кейін кез келген шет тілін оқыта беруге болады. Ағылшын тілін берген кезде, мына төл мәдениеттің негізінде ағылшын тілді халықтың мәдениеті қона бастайды. Сөйтеді ол үстемдік көрсетіп, басымдық танытады. Бірақ ол төл мәдениетін жоққа шығармайды. Мысалы, Биг Беннің суретін көреттейік оқулықтан. Немесе Британия парламентінің суретін көреттейік, сол туралы текст оқыттейік. Сонда баланың санасында бірденінен ой туады. А біздің елде қалай екен бұл деген сияқты түсіңіз ба? Сонда жаңағы төл мәдениеті оған көмектесіп тұрады. Сондықтан адамның, баланың тілді үйренушінің санасында екі мәдениеттің тоғысы болып тұрады. Ол автоматты түрде, ауызша сөйлеу айтпайды, автоматты түрде мида болып жататын уақиға. Біздің бақыттылығымызға орай, еліміздің болашағы, қазақ тілінің, мемлекеттіктің болашағы латын әліпбиіне көшуіміз. Біздің студенттер үшін, магистранттар, докторанттар, немесе мектеп балалары үшін ағылшын тілін оқыған, ол латын әліпбиі ешқандай қиындық тудырмайды. Бұл деген сөз біздің тілімізді бір мәртебе жоғары көтерді. Яғни әліпби ортақ болады ғой. Иә, әліпби ортақ болады. 90-нан астам ел латын әліпбиінде. Мысалы, мен ағылшын тілі тарихынан дәріс беремін. Сол британдықтар, ағылшындар латын әліпбиіне көшкенде үш вариантын арқылы өтті. Бірінші варианты, екінші варианты, соң ең соңғы үшінші вариантын өтті. Үшінші вариантын өткен кезде өзінің ұлттық тілінің дыбысталуын, оның ерекшеліктігін дұрыс болу үшін өздері жанама латын әліпбиіне бірнеше әріптер қосты. Көрдіңіз бе? Сондықтан қазіргі британдық алфавит әліпби, латын графикасына негізделген. Ағылшын тілін тек қана керемет етіп көрсетпесе, ол ешқандай кемшілік көрсетпейді. Сол сияқты біздің қазақ тіліміздің де ерекшелігін, тілдік жаңағы дыбысталу ерекшелігін бәрін осы әліпбиде латын графикасына негіздегенде жақсы қолданып, ұтымды пайдаланамыз. Қараңызшы, ағылшын тілін еркін сөйлеген адам ағылшын тіл дилдерге бергенде барғанда өзінің елінде жүргенде бәрін біліп, түсініп, сыни тұрғыдан қарай алады бар нәрсеге. Таңат ханым, енді жаңағы дегенмен жаңды бір кішкентай скепсис бар. Әлі мұғалімдер дайын емес қой деп айтып жатады. Бұған не дейсіз? Енді мұғалімдер дайын емес деп айтуға менің тілім бұрылмайды. Өйткені мынау Абылай хан атындағы Қазақ халықаралық қатынастар әлем тілдері университеті, мен сол университетте көп жылдар бойы жұмыс істедім. Ол университет өте мықты мамандар дайындайды. Міне қазір мен Абай атындағы ұлттық педагогика университетте шет тілі мамандарын дайындап жүрміз. Сонда кәсіби бағыттағы шет тілдер кафедрасының меңгерушісімін. Сонда жыл сайын біз қаншама мамандар дайындап береміз. Маман дайындағанда тек қана ол ағылшын тілінде сөйлеу емес. Ағылшын халқының мәдениеті арқылы, ағылшын халқының тарихы, әдет құрпы, ұлттық мінез құлықты меңгеру сол арқылы сабақ беру керек. Әйтпесе бізде кейбір жағдайларда ағылшын тілінен сабақ береді қазақ мәдениетімен. Ағылшын тілінен сабақ береді орыс мәдениетімен. Ол дұрыс емес. Мысалы, мен Америка Құрама Штаттарында қазақ тілінен ағылшын тілдерге сабақ бердім сонымен қатар. Сонда қазақиландырдым оларды. Қазақи ұлттық мәдениеттің, ұлттық тарихтың, қазақ халқының мінез құлқы арқылы үйрету керек. Оны былай жатқанда қазақиландыру керек. Ол қазақша сөйлегенде қазаққа жақын сөйлеу керек. Сол сияқты ағылшын тілін біз үйреткен кезде бастапқы деңгейдің өзінен ол оқушы ма, ол студент пе, ол тілді жаңадан үйреніп отырған адам ба, оны ағылшындандыру керек. Бірақ өз мәдениетінің негізінде болу керек. Таңат ханым, тағы да бір үлкен дүние, мынау әсіресе осы жанды үш тұғырлы тіл, соның ішінде ағылшын тілін жетік және еркін меңгеру ауылдағы қарагөздеріміз үшін өте маңызды емес па? Біріншіден, мектепте ағылшын тілдің мұғалімдері ағылшын тілін дұрыс үйрету керек. Негізі 3-ші кластан бастап 11-ші класты бітірген бала, ағылшын оқыған бала, ол сөйлеп шығу керек. Мына 45 минут сабақ бердім ба? Осы 45 минутте үйренген ағылшын тілді мына дәлізде бір ағылшын тілді кісімен кездессе, сол сөйлейтіндей болу керек. Міне біздің мақсатымыз осы. Коммуникативтік функционалды ағылшын тілі.
көрдіңіз ба? Ол сөйлеу көретеді, сөйлеу көлкен акцент береді. Одан кейін барып сөйлеу әрекеттерін басқа түрлері, үш түрі дамиды. Ал енді ауыл баласында мектепте жақсы үйретсе, интернет бар жердің бәрінде курстар бар, тағы толып жатқан мүмкіндіктер бар. Соны ағылшын тілі маманы, ата-ананың да қазір деңгейі жоғары ғой, мәдениет деңгейі, білім деңгейі мен баяғы замандағыдай деп қарауыма болмайды. Сондықтан ол ауыл баласының, қаланың баласынан қалып қалады дегенге мен күмәнім бар. Таңат ханым, ендеше қарсы болмасаңыз, тағы бір қонағымыз шақырсақ ортаға. Келісіңіз. Жақсы, Алматы қаласы Шоқан Уәлиханов атындағы нөмірі 12-ші мамандандырылған гимназияның информатика пәнінің мұғалімі Маметова Гүлназ ханым. Сәлеметсіздер. Иә, сәлеметсіздер. Гүлназ ханым, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Иә, бағанадан бері Таңат ханым екеуміз мынау мектептегі ағылшын тілін меңгеруге қатысты сүбелі ойларды айтып жатырмыз. Таңат ханым ортаға жаңа үлкен-үлкен мәселелер тастады, айтты. Дәл енді осы мәселелердің мектеп қабырғасында жүзеге асуы қалай? Мен номер 12-ші мамандандырылған гимназияның информатика пәні мұғалімімін. 2015 жылдан бастап информатика пәнін ағылшын тілінде оқытып келемін. Алғашқы 2 жылында бұны әрине өзім эксперимент тәжірибе ретінде алып, біріншіден оқушыларды бақылап, олар тілге деген көзқарастары қандай, сонымен қатар жарыстан пәндерін ұғыну мақсатында олар қалай тез меңгереді деген сияқты зерттеулер жүргізіп, сонымен қатар информатика пәнін оқытуда қандай тиімді әдіс-тәсілдер бар, соларды зерттеп келіп, одан кейін белгілі бір нәтижелерді көрдім, яғни оқушылардың тілге деген, пәнге деген қызығушылықтарын көріп, сонымен қатар біздің мектеп, ол ағылшын тілін тереңдетіп оқытатын мектеп, яғни оқушылар бізде ағылшын тілінің деңгейлері жоғары болғандықтан, осы 2017 жылдан бастап біз үш тілді оқытатын пилоттық мектептердің қатарына ендік. Сонымен 2017 жылдан бастап ресми түрде информатика пәнін ағылшын тілінде оқытып келемін. Үлгерім қалай балалардың? Балалардың үлгерімі өте жақсы. Атап айтсам, екі оқушым ол осы информатика пәні терминдарын ағылшын тілінде және қазақ, орыс тілдерінде үйрететін ойын жобасын жасады. Өздері кәдімгі программалы тілдерін пайдалану арқылы. Және сол ойын жобаларын халықаралық конкурстарға қатыстырдық. Жаңа Ресейдің белді-белді мектептерін бақталасқа түсіп, сол жерде біздің оқушылардың конкурсы ол бірінші орынды алды. Қазіргі таңда сол екі оқушы халықаралық IT университетінің студенттері болып табылады. Сондықтан бұл жаңа балалардың өте сондай қазіргі кезде жастарымыз біздің құмар білімге, сонымен қатар жаңа тілге деген, олар болашақта жаңа шетелге барып білім алып біздің Қазақстанымызды дамытқылары келеді. Сондықтан мен айтам, біздің жаңа мектеп мұғалімдер ол дайын қазіргі тілде үш тілді оқытуға. Ал енді қандай қиындықтар бар? Қиындықсыз тағы болмайды ғой. Мен тілді ағылшын тілі курстарынан үйрендім. Сонымен қатар жылда біліктілік арттыру курстарын өтіп, өз білімімді жетілдіріп отырамын. Жаратылыстану ғылымдарын, соның ішінде информатика, химия, физика, бұл пәндерді қазақ тілінде ұғынудың өзі кейбір балаларға қиыншылық тудырады. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде мұғалімнің шеберлігіне байланысты. Мұғалім жаңа өзі қалай жеткізеді, балаларға ол жаңа пәнді түсіндіру барысында әртүрлі элементтерді қолданса, неше түрлі әдіс-тәсілдерді пайдаланатын болса, мысалы, мен өзім сабақ беру барысында көбіне ойын жобаларын пайдаланамын. Өте жақсы. Ал енді жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, тілді мен курстар арқылы үйрендім деп. Абай атында Қазақ ұлттық педагогика университетіне түскен кезде бізде жеке тәжірибелі топ ашты. Біз сендерді соған дайындаймыз. 2008 жылы ғой. 2008 жылы тәжірибе жүзінде деді. Және сол жерде ОБТ-дан жаңа жоғары балл жинаған студенттерді сонымен қатар өздерінің еріктерімен жеке бір топ құрап ашты информатика пәні ағылшын тілінде оқытуға. Бізде басқа жаңағы топтарға қарағанда ағылшын тілі аптасына 2 сағат жүретін, жаңа 4 жыл оқыдық. Ол жерден мен біршама ағылшын тілі деңгейі көтеріліп қалды. Одан кейін осы 2014 жылдан бастап осы аталған білім беру ұйымына келген кезде мен өзім жаңа әкімшілікке ұсыныс тастадым. Осындай, мектептің әкімшілігіне? Иә, мектеп әкімшілігіне бір жылдан кейін маған сонда бір сынып берсеңіздер. Мен тәжірибе жасап көрейін, жаңа балаларды зерттейін, олардың жаңа қандай қызығушылықтары бар, және қандай проблемалармен кездеседі, солардың бәрін зерттеп, бір-екі жыл көлемінде тәжірибе жасап көрейін дедім. Сөйтіп мектеп әкімшілігі келісіп, одан кейін енді біз оны оқытқаннан кейін бізде міндетті түрде қолымызда сертификат болу керек. Өйткені біздің көрсетуіміз керек, өзіміздің деңгейімізді көрсетуіміз керек. Сондықтан көптеген жаңа біліктілікті арттыру курстарын жіберді, Назарбаев университеті ұйымдастырған, және өрлеу қазіргі біліктілікті арттыру курстарын жіберіп. Енді бір қуанатыным, ол Назарбаев университеті біліктілікті арттыру курсын оқыған кезде
бізде қосымша бір модуль ашты да, сол жерде мұғалімдердің арасынан конкурс ұйымдастырды. Жақсы білетін, сонымен қатар жаңа эссе жаздық көптеген тапсырмалар болды, соны орындап содан шыққан, жаңа отып шыққан мұғалімдер ол Сеулге және Гонконг қаласына ғылыми тәжірибелік тағылымдамадан өтуге жолдама берді. Сол конкурстан өтіп, Сеул қаласына екі аптаға ғылыми тәжірибелік тағылымдаманы өттім. Бұл да болса сізге біліміңізді шыңдауы әсер етті. Таңат ханым, не қосасыз? Міне қараңыз, тәп-тәуір мысал. Байқап отырмын, жауапкершілік үлкен. Өсінген өзінің мамандығына деген қызығушылық үлкен. Әр мұғалім осылай тыртысып, әр қарата көрдіңіз қой, ізденіс бар. Ізденіс бар. Жаңағы сабақ бергеннің өзінде де қызықтырып, әртүрлі бағдарламамен, әртүрлі ойын ретінде үйретудің өзі, ол ана аудиторияда отырған үйренуші оқушыларға деген үлкен жауапкершілікпен қарап отыр. Солардың болашағын ойлап, солай өзінің мамандығына деген сүйіспеншілігі. Ал енді мынау Абай атындағы Қазақ ұлттық педагог университетте, мен білем, информатика, математика, физика, соң география, биология пәндері қазір ағылшын тілінде арнайы оқытатын топтар бар. Мен сондай топты оқығансыз ғой, өте үлкен. Енді ол топтың, ол жердегі ағылшын тілі біраз нәрсені үйретеді, әрі қарата жалғастыру керек қой. Жаңағы шетелге барды, мектеп қолда отырды. Үздіксіз, әрі қарата тілді меңгеру деген ол үздіксіз болу керек. Әрі қарата ол сөйлей беру керек, сөйлей беру керек. Таңат ханым, енді Гүлназ ханым тілді жас кезінде меңгерді. Бірақта мына Евгений Луначарский деген ғалым, мәселен, испан тілін 57 жасында меңгерген екен. Бүгінгі таңда осы жаңа тілдік реформаға былайша айтқан кезде, біздің мынау орта жастағы мұғалімдеріміз сәлпелі қарсылық білдіретін секілді. Жанда енді 40-тың үстіндегі, 50-тің үстіндегі осы жасқа келгенде тіл үйренеміз ба? Бұл қалай болғаны? Қаншалықты қажет бізге? Бізден кейін де енгізсе болатын еді ғой деген секілді. Не дейсіз? Бұл өте маңызды сұрақ. Бір қызық уақиға айтайын. Курста жас кезімде сабақ беріп жүрген кезде, Тамос Эдюкейшнде, сонда бүкіл топта жастар ішінде бір әжептеуір жасқа келген кісі отырды. Менен жасын сұрауға ұялдым. Содан кейін сабақ берсем, жаңа жастардан қалыспайды. Соңынан қалып сұрадым, сіздің мақсатыңыз қандай, не үшін оқығыңыз келеді деп. Сөйтсем, жасы 68 екен сол кезде. Одан кейін айтты, менің мақсатым деді, немерем америкалыққа тұрмыс құрыпты, сол күйеу баламен ағылшынша өзім сөйлесіп, оның кім екенін білгім келеді. Міне қараңыз, мақсат, керемет мақсат. Сондықтан бірінші мақсат қоя білу керек, екінші ұстазы мықты болу керек. Қандай керемет? Ал енді оқулық, мысалы айтады ғой, оқулық жақсы, жаман, ойбай қазақ тілінен оқулықтар жоқ жақсы. Оның бәрі жай сөздер. Не қажет тіл үйренгенде ең басты? Ең бірінші мақсат қоя білу керек. Екінші ұстаз мықты болу керек. Кез келген ескірген оқулықты, егер ұстазы жаңа әлемдегі технологияларды меңгерген білімді адам болса, ол адамды қалайда сөйлетіп шығарады. Қанша уақытта сөйлеп шығады адам, мен кем деген? Мысалы, мен сізді қазір ағылшынды білмесеңіз, 15 минутта сізді мен коммуникацияға кіргізем. Тілдің ең негізгі функциясы коммуникация ғой, кез келген тілдің. Сізді мен жаңағы мақсатыңызға қарай, сол бір айдың ішінде коммуникацияға кіргізіп сізді, өзіңіз не қажетіңіз бар, сұрауға, алуға, беруге, айтуға, сондайға кіргізуіме болады. Бір айдың ішінде сөйлетуге болады. Мұғалім ұстаз нашар болса, ол кез келген тілді құбыжық етіп, қиын етіп көрсетеді. Ұстазға байланысты. Ұстазға. Сонда біз мықты кадрлар дайындауымыз керек. Сонда ол аудиторияның обалына қалмайды. Тілді үйренетін адам көбейе береді. Өте жақсы. Гүлназ ханым, ал енді сіздерде, мәселе, мектепте мынау орта жастағы мұғалімдердің тілге деген, әсіресе ағылшын тіліне деген қызығушылығы қандай? Мен ойлаймын, тілді үйрену ол адамға белгілі бір мұқтаждықтардан, себепшіліктерден туады деп ойлаймын. Және ол адамның өзінің еңбегіне, ерік жігеріне, оның қызығушылығына байланысты. Сондықтан оған жаңағындай саналы түрде қарап, соның жауапкершілігін сезініп, олар бірден сол бағытта жұмыс жасап кетеді. Өте жақсы, көп-көп рахмет сізге, Таңат ханым, Гүлназ ханым. Біз сіздерге әрқашан шығармашылық табыстар тілейміз, әрқашан өрлей беріңіздер, өсе беріңіздер, биіктерден көріне беріңіздер, жұмыстарыңыз әрқашан жемісті болсын. Ал қымбатты көрермендер, сіздер бізбен бірге болыңыздар. Біз осыдан әрі қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермен, ғаламдағы ең ұлы сезім махаббатқа деген құрметті қазақ даласынан жиі кездестіруге болады.
Оған куә қос ғашықтың махаббатының нышанындай қазақ таласында сән түзген ғажайып ғимараттар. Біздің хабарымыздың Фейсбуктегі киелі мекен сакралды Қазақстан атты парақшасында Шығыс Қазақстан облысындағы еңлік кебек кесенесі туралы Ерасыл атты көрерменіміз былай дейді. Ғашықтардың шексіз сүйіспеншілігінің белгісіндей болған махаббат мұнарасы еңлік кебек жерленген жерде орнатылған. Жәугершілік замандарда қарауыл мұнарасы қызметін атқарған бұл ескерткіштің өзіндік тарихы бар. Бір-бірін сүйіп қосылған қос ғашықты мейірімсіздікпен ат құйрығына сүйретіп өлтіруге екі рудың арасындағы шиеленіскен жағдай ғана емес. Еңліктің сүйгеніне қосылмақ болып, үлкендердің шешіміне қарсы шығуы себеп болған. Алайда қос ғашықты өлімге қиған топ олардың денесін өздерінің соңғы тілектері бойынша бірге жерлейді. Кезінде Біржан Сал тобықты Мамай руының әнші сал серілеріне сәлем бере барған кезде еңлік кебектің зиратын көріп, қос ғашықтың рухына құран бағыштаған дейді. Келесі жылы Біржан Рыскелді деген тас қалаушыны алдырып, еңлік кебектің қабіріне арнайы ескерткіш тұрғызған екен. Ескерткіштің кейінгі мәрмәрден жасалған нұсқасына ұлы Абайдың көп жасамай көк орған жарасы үлкен жас өлім деген сөзі ойылып жазылған. Содан бері қос ғашықтың арасындағы махаббаты аңызға айналып, қаншама жыр дастандар жазылды. Сол үшін де бұл жер біз үшін қасиетті. Біз сіздердің қазақтың киелі жерлері жайлы ойларыңызды Фейсбуктегі парақшамызда асыға күтетін боламыз. Біздің әріптестеріміз қазақ даласындағы махаббаттың құрметіне тұрғызылған ескерткіштердің үздік бестігін анықтаған екен. Ендеше экранға назар аударайық. Қозы көрпеш Баян сұлу кесенесі. Ғажайып ескерткіш Шығыс Қазақстан облысындағы Аягөз өзенінің бойында орналасқан. Кесененің ерекшелігіне қарап, ағалымдар ғимаратта 6-8 ғасырлар аралығы, яғни ислам діні біздің жерімізге келгенге дейін тұрғызылған дейді. Сол жердегі Баян жүрек тауы Аягөзге құятын екі өзеннің бірі – Айтансық. Екіншісі Айғыз аталуы да барлығы бір кездегі тарихта болған оқиғаны еске түсіреді. Әсіресе Баян жүрек тауы қос ғашықтың кездесетін орны болатын дейді. Сондықтан да бұл ескерткіш қазақтың сайын даласында махаббатты өте жоғары бағалағандығын көрсетеді. Айша Бибі кесенесі. Айша Бибі кесенесі 11-12 ғасырлардағы сәулет өнерінің ең ғажайып туындысы. Алайда ескерткіштің көзді арбаған көрікі, ашықты болмысы Қараханның Айша сұлуға деген сезімін сипаттап тұрғандай. Болашақта да тарихта болған екі адамның арасындағы шынайы махаббатқа деген құрметі жалғаса берері сөзсіз. Еңлік кебек ескерткіші махаббат мұнарасы Билер сотының кесімі бойынша 1780 жылы құрбан болған қос ғашықтың жерленген жеріне орнатылған. Билер шешімімен қатан жазаланған екі жастың махаббаты бүгінгі ұрпақ үшін ерекше қастерлі. Бақтыбай мен Мәйке ескерткіші. Бұл ғажайып кешен бүгінде 1875 жылы айтысқа түсіп, бір-біріне ғашық болған Мәйке мен Бақтыбайдың махаббатының символына айналған. Халқына қадірлі Мәйке апамыздың соңғы тілегі бойынша өзінің жары Бақтыбай ақынның қасына жерленген екен. Халқын өнерімен тәнті етіп, тарих беттерінде өзіндік із қалдырған қос ақынның басында екі домбыра мен қос қарлығаштың жоғары өрлей ұшып бара жатқан бейнесі бейнеленген. Бұл айтыс өнерінде өшпес із қалдырған саңлақтардың өнері мен мәңгілік махаббатын сипаттап тұрғандай. Болат пен Айнұрға қойылған ескерткіш 2005 жылы Бакуден Ақтауға шыққан Ан-140 ұшағы апатқа ұшырап, Каспий теңізіне құлайды. Қаза болған жолаушылар арасында қос ғашық ақтөбелік Айнұр Сүлейменова мен оның сүйген жігіті Болат ортақ белдік тағынып, жұптары жазылмаған күйінде табылған болатын. 2007 жылы Таразда бір-бірін шексіз сүйген Болат пен Айнұрға арнап ғашықтар аллеясы ашылып, махаббат символы атты ғажайып ескерткіш тұрғызылды. Құрметті көрермен, қазіргі кезде Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері суретші Зейнеп Түсіпованың жеке көрмесі өтуде. Өз елінің көзді арбаған табиғатын, ауыл адамдарының жарқын болмысын кенеп бетінде кескіндеген суретшінің шығармашылық жайлы сұхбатымызға, Қазақстанның халық суретшісі Әбілхан Қастеевтің мұрасын зерттеу орталығының қызметкері, өнертанушы Батиза Әди ханымды арнайы студиямызға шақырып отырмыз. Батиза ханым, қош келдіңіз.
Сарсудан шыққан саңлақ суретші Зейнеп ханым туралы әңгімегіз шақырып отырмыз. Ол кісі Жамбыл облысы Сарсу ауданы Ақтоғай атты шағын ауылда 1948 жылы 7 ақпанда мұғалімдер отбасында дүниеге келеді. Анасы әнші әрі қолөнер шебері атанған кісі. Зейнеп апамыздың бейнелеу өнеріне деген бала талабына анасының әсері мол болған. Сонымен қатар Ақсудың көркем табиғаты жас суретшінің талантына қанат бітіріп, шығармашылыққа деген, бейнелеу өнеріне деген ынтасын оята түседі. Ол кісі 1971 жылы Алматы қаласындағы Гоголь атындағы көркем сурет училищесінің театр көркемдеу мамандығына түседі. Сол училище қабырғасында оқып жүрген кезінде біздің бейнелеу өнерінің айтулы тұлғалары Нағымбет Нұрмұхамедов, Сахир Аманов, Сабыр Мамбеевтерден тәлім тәрбие алады, білім алып, өзінің бейнелеу өнерінің қырсын жақсы меңгеріп шығады. Сол 1971 жылдан кейін бастап ол кісі шығармашылыққа қадамын жалғастырып бастайды. 1978 жылы КСРО суретшілер одағының мүшесіне қабылданады. 78 жылдан. 78 жылы. Негізінен тақырыбы қандай апамыз? Қылқалам шеберінің негізгі тақырыбының алтын арқауы десек, ауыл және дала тақырыбына арналады. Бірақ дегенмен ол кісі кескіндеме саласының әр жанрында портрет, сонымен қатар пейзаж, натюрморт жанрында да өзіндік орындаушылық шеберлігімен көзге түсіп дараланған адам. Енді суретшілердің арасында тақырыптан бөлек стиль деп те айтып жатады. Оқысының ерекше стилі бар ма? Әрине, Зейнеп апамыздың өзіндік стилі, қалыптасқан манерасы бөлек. Суретші деп айтамыз. Оғысы колорист. Тума колорист деп айталамыз. Себе 1950 жылдары қазақ бейнелі өнерінде кеңінен таралған табиғат аясындағы натюрморт пен этюд жазудағы дағдылы әрекеттерге, сол әдіс-тәсілдерге сүйеніп жұмыс жасайды. Шығармашының құндылығы біріншіден ұлттық бояудың қанықтылығы, композицияның құрылымының шеберлігінде және образдардың тереңдігінде, сонымен қатар көркем пластикалық тілмен ұлттық тұрмысты нанымды бейнеле алуында. Зейнеп апамыздың суреттері шетелде қаншалықты сатылады, сатылымға шығады және шетелде қалай бағаланады? Зейнеп апамыздың шығармалары, көркем туындылары өте жоғары бағаланады. 1989 жылдары қазақ суретшілерінің арасында тұңғыш рет Африкаға барып, көрмеге қатысып қайтады. Сол көрмеде табысты оралады. Және де қазақ суретшілерінің ішінен тұңғыш рет Түркияға барып, өзінің көрмесін жоғары деңгейде өткізіп қайтады. Бірақ сол бір жыл өткеннен кейін Түркияда қайтадан Анкарада Гизам галереясында үш рет, бір жылдың ішінде қатарынан үш рет көрмесі өтеді. Шетелдік көрермендерді қызықтыратыны түстік колориттік реңдері қызықтырады деп ойлаймын. Зейнеп апамыздың туындылары шетелде, алыс жақын шетелде өте қатты бағаланатынын бәріміз білеміз. Бірақ та дегенмен мынау Зейнеп апамыздың, жа өзіңіз де айтып кеттіңіз, негізінен мынау қазақы өмірі, қазақы дәстүрі, қазақы салт, жалпы қазақылықты насихаттайтын, оны бейнелейтін, оны көрсететін туындылар ғой көбі. Сондықтан ең негізгі жандай Зейнеп апамыздың өнерін тұтынушы да негізінен қазақтар болса керек. Жоқ, тек қазақты көрермендерін ғана емес, шетелдегі барлық өнер сүйер қауым көрермендердің жоғары бағасын алып жүрген суретші деп айталамыз. Себебі Франция, Германияда, Ресейде, Оңтүстік Кореяда, тағы басқа елдерде, сонымен қатар Әбілхан Қасиев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында сақтаулы, сонымен қатар Қазақстанның мәдениет министрлігінің орталық көрме залында сақталған. Зейнеп апамыздың шығармашылығындағы кейіпкерлер, ауыл адамдары, ұшақ басындағы әйелдер, шопандардың тыныс тіршілігіне байланысты тұтас бір сериялар деп қарастыруға болады. Олардың шынайы ұлттық нақышта шынайы болмысын көркем пластикалық тілмен дараланып бейнелейтін суретші ғой. Байтиза ханым, Зейнеп апамыздың қазір көрмесі өтуде, ел біле, жұрт сыйлайды, суретші ретінде бүкіл әлемге қазақты танытып жүрген енді үлкен азаматшыларымыздың бірі. Халық суретшісі деп айтуға болады ма?
Біз Зине бапаймызды халық суретшісі деп толыққанда айталамыз. Өйткені қазақ бейнелі өнерінің атасын айналған Әбілхан Қастеевтің қабырғалы дәстүрлі өнерін жалғастырушы ізбасары ретінде халқына рухани құнды көркем туындылар сыйлай алды. Сол себепті де Зине бапамыздың есімі қазақ бейнелі өнерінде алтын әріптермен жазылатын биік деңгейдегі суретшілердің бірі деп айталамыз. Өте жақсы, Батиза ханым, сізге көп-көп рахмет. Шығармашылығыңыз өрлей берсін. Біз сізге әрқашан тек қана шығармашылық табыстар тілейміз. Ал қымбатты көрермендер, біздің бүгінгі бағдарлама осымен аяқталды. Әрқашан рухымыз биік, санамыз ашық болсын.